әлеуметтік желілерде жаңа итбалықты ұрып жатқан, теңіздің ластанып жатқан, теңіздің тартылып бара жатқан, неге тартылып бара жатыр, оған жаңағы жаман сулар төгіліп жатқан деген сияқты сондай заттарды ойладым да. Театрдың мақсаты адамды тәрбиелеу ғой. Бір бала болсын, екі бала болсын, өзіне бір сондай жақсы дүние алып келсе, ол ертең басқа біреуге айтады деген сияқты дүниелер мақсатпен қойылған. Теңіз ғажайыптар ертегісі. Қазір жалпы театр әлемінде қазір жаңашылдықтар көп. Бұл театр ең бірінші сонда жаңашылықты алып келген, ең басында қарақұрт спектакль мен енді ол жайында айтылған шығар. Содан кейін де бізде бұрынғы тарихи спектакльдерді бізде жаңаша қояды. Барлығын жаңаша музыка мен бізде барынша заманауи жүреді. Келеген көрермен ой түсінбейді ау деп ой айтуға болмайды. Өйткені олар өте білімді қазір. Әсіресе бізге келетін жастар. Жастар өте білімді. Өйткені қазір енді интернет желісі бар, бәрін оқиды, көреді. Қазір барлық өздері ерікті түрде келеді. Аншлаг дейді ғой енді спектакльдер кейде. Сондай болады. Билеттер табылмай қалатын кездер болады. Арнайы сондай спектакльдер бар. Маңғаз Маңғыстау өлкесінің өз театры облыстың сол кезде кенжелеп басшылығына байланысты тым кештеу құрылды. Оның тарихына небәрі 21 жыл ғана уақыт болды. Сол аралықта ақтаулық көрерменнің осы нөрді жан тәнімен жақсы көріп кетуіне, театр мәдениетінің қалыптасуына көп септік еткен ұжымның бастауында кімдер тұрды? Оның қазіргі аяқ алысы қандай? Өзіндік қолтаңбасы қалыптасып үлгерген театрдың бүгінгі ұйымшыл, шығармашыл жас буыны киелі сахнаның құдіреті мен шағын шежіресін сөзімен жеткізіп, өнерімен көрсетті. Ар жақта мен дейтін кәдімгідей өзіміздің ішкі амбициямыз бен ой қарамыз жоямыз мен келдім арғай отыр деп келеміз ғой. Келген кезде жан жағыма қарадым да ой ешкім емес екенмін ғой деп жерге түстім. Бұл бір. Екіншіден маған Калигула ролін берген кезде мен енді бітіріп келген актермін ғой, үлкен сынақ болды мен үшін. Бір үлкен бір өнердегі бір айтсам болады толчок, бір ұшатын бір старт деген сияқты. Сырықтым көзімнен жүріп шын ұнатқан жібіттің сен нәзік сезімді мұз боп қатқан күлгенің. Соңғы кезде енді режиссурамен ақырына-ақырына айналысып жатқаным бар, бірақ мен өзімді режиссерім деп санамаймын. Мен тек любительмін да. Золушка ертегісі бар, одан кейін жеті гном деген ертегіні қойдым, одан кейін сұлу мен құбыжық, осы жыл қойған ертегім теңіз ғажайыптары ертегісі. Оның балалар қазір нені қалай, нені жақсы көреді содан алып қойдым да. Өзім екі қызым болғаннан кейін солар не көргілерің келеді деген сияқты. Сәнімгүл деген апамыз неге Маңғыстауда театр жоқ деп, сол қыздың арқасында осы Ақтаудан Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық музыкалық драма театр бой көтерді. Осы театрымыздың құрылуына бірден бір себепкер, еңбегі көп, зор еңбегі тиген бұрынғы біздің директорымыз, өнердегі әкеміз Нұрнияз Мұқанұлы.
және де бас режиссері сол кезде Гүлсина Бақытжанқызы. Сол кісілер басшылық етіп осы театрдың іргетасы қаланған болатын. Жердің көрген кезде мен басында енді анандай табиғатта таудың етегі, тау қарағай, сарқыраған суды көріп өскен баламыз. Мына жерде мен қой, мына жерде мен көп ұзаққа тұрмаймын. Бұл жерде мен кетем деп. Ең бірінші бай балам салған мен едім. Қазіргі таңда енді көзді ашып жұмғанша 21 жыл өтіп осы театрда еңбек етіп келеміз. Басында келгенде 30 актер, қыз жігіт болып келдік. 15 жігіт, 15 қыз болып келгенбіз. Сөйтіп 21 наурызда 2003 жылы Ғабит Мүсіреповтің «Қыз Жібек» спектаклі мен осы театрымыздың алғаш шымылдығы ашылған. Екінші дін, біз діни басшылық етуді Орынбор діни басқармасының қарамағына мен мешіттер мен медреселер салынуына рұқсат сұрадық. Меккеге қажылыққа емін еркін барып келуді, қазақ ауылдарында христиан дінін таратушы миссионерлерден келуіне тыйым салуды. Сондай-ақ қазақ жастарының басқа дінді қабылдауына үзілді кесілді қарсылық білдірдік. Тіл бұл үш. Біз мектеп қабырғасында ислам діні негіздерінің міндетті түрде оқытылуын, орысша сауат ашуды содан кейін қолға алу талабын да қойдық. Қазақ халқына бастық болғысы келгендердің міндетті түрде қазақ тілін білуі тиіс екендігі атап көрсетілді және іс қағаздар толық қазақ тілінде жүргізу талап етілді. Театрда ашылғаннан бастап репертуардың мазмұнының бай және сан түрлі болуына ерекше мән берілді. Сондықтан қазақ драматургиясы мен әлемдік деңгейдегі танымал классикалық өнер туындылары да, заманауи шығармалар да Маңғыстау театрының сахнасынан көрерменге үздіксіз жол тартып отырды. Әсіресе жан-жақтан шетелдік және қазақстандық белгілі режиссерлар жиі шақырылып, тәжірибе алмасу арқылы ұжымның шығармашылық әлеуетін шыңдай түсуге көп көңіл бөлінді. Қазіргі таңда біздің театр тек қана қазақ аудиториясын емес, сонымен қатар орыс аудиториясына, орыс көрермендеріне өзіміз ойнаймыз. Актер, актрисаларымыз екі тілде ойнайды. Сонымен қатар сенбі күндері сағат 11-де балаларға арналған арнайы спектакльдерімізді қойып тұрамыз. Қазіргі таңда біздің театрымызда 100-ден аса қойылымымыз бар. Театрымызда 200-ге жуық қызметкеріміз бар. Соның ішінде 45-і актер, актрисаларымыз. Не болды? Жүріңді істейші? Жабырады! Әже шықпайсы ішінді? Тыныштық па, амандық па, не болды, Дабылбай? Әне болды? Ахмет кен айылар өлтіріп кетті. Сейіп шақмыс сен Театрымыз яғни үш буыннан тұрады, үлкен, орта, жас. Енді қазіргі таңда жастарымыз мысалы көбіне әр жерден келді. Шабытты бітірген студенттеріміз де бар. Және де Алматы қаласында Темірбек Жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясынан келгендеріміз бар. Колледжден келгендеріміз бар. Қазіргі таңда енді жастарымыздың аяқ алысы жаман емес, жақсы. Әр театрдың өзінің бір өнер десе ішкен асын жерге қоятын бір қызметкерлері болады. Соның бірі бізде Қаниев Нысан деген. Ол кезде енді машинист болып жұмыс істеді. Күні түні осы театрдан шықпайтын. Әлі күнге дейін қазір иық тірес бірге еңбек етіп келе жатырмыз. Қазіргі таңда көптеген спектакльдердің суретшісі болып біраз қолтаңба қалдырды біздің театрымыздың репертуарында. Әлі күнге дейін бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Бұл Маңғыстау өзі ерекше салт-дәстүрді қатты ұстанған менталитет бөлек өңірдің бірі ғой. Біз енді расында да көптеген басында спектакль қойған кезде бұл жердің де салт-дәстүріне ырымға мән беріп отырдық. Өйткені бір сахна болғаннан кейін беталды нәрселерді көрсете беруге де болмайды. Бұл жақтың менталитетімен де санасып қойылымдар қойып жүрдік. Біз енді театрымыздың аяқ алысы эксперименталды спектакльдерде, классикалық шығармаларда, современный шығармаларда да барлық жанрда қазір қойып келе жатқан жайымыз бар. Кел.
Ашты, салды, ашып салды. Арнай театрға арналып здание салынған жоқ. Қазіргі осы отырған ғимаратымыз ол кезде кинотеатр болып салынып жатқан болатын. Көп жылдан бері ол тұрып қалған бұл ғимарат. Кейіннен осы ғимаратты алып театрға айналдырып жіберді. Бірақ өкінішке орай басқа да театр ғимаратына стандарт ыңғайлылық жоқ. Кезде қазіргі таңда мысалы көптеген спектакльдеріміз бар, 100-ден аса. Декорациялар сыймайды, орын қоятын орын таппай жатамыз. Бұйырса, осы әсем қала Ақтауымыздан көрікті бір жер бөлуіміз керек. Ол яғни театр, бұл халықты тәрбиелейтін рухани екінші мешіт дейміз ғой. Сондықтан көрікті жерден бой көтеру керек деп әкімшіліктен қазір жерді күтіп отырмыз. Енді сол жер бекітілсе, болашақта жақсы бір театр бой көтереді деген ойдамыз. Театр мәртебесін өсіріп, ерекшелігін айқындаған шығарма эклектика жанрында Абайдың 38-ші қара сөзі желісінде сахналанған 38 немесе қарақұрт қойылымы болды. Талай рет шетелдік өнер майталмандарының өзін тамсандырған қойылым Шабыт халықаралық шығармашыл жастар фестивалінде, Қазан қаласында түркі халықтарының халықаралық Наурыз фестивалінде бас жүлде алды. Сонымен қатар шетелдік классикадан Или Моцарт, Или Сальери спектаклі Каир қаласында өткен халықаралық эксперименталды театрлар фестивалінде төл туындылардан Әбіш Кекілбаевтың Шыңырау повесі бойынша жазылған драмалық қойылым Әбіш әлемі 1-ші республикалық театр фестивалінде де жеңімпаз атанды. Мұның бәрі театрдың шығармашылық тегеурінінің мықтылығын көрсетті. Осы ізбенен театрдың бүгінгі өнер ұжымы да тың ізденістерге бой алдыруда. Әбіш Кекілбаевтың «Жүнді барақ» әңгімесі бойынша Ажар спектаклін сахналап жатырмын. Спектакльде біздің айтар ойымыз қыз балалардың өмірі, жалпы яғни әйелдің тағдыры. Әйелдің сол заманда да бұл қойылым соғыс кезінде болып жатырған оқиға. Қазіргі оқиға мен де соғыс кезінде болған оқиғаларды әлі күнге дейін жалғасып жатқандығы туралы жалпы әйел адамның тағдыры туралы баяндалатын спектакль. Батис! Кәрім! Батис! Мен жеңілдім! Шыға қойыңдар! Жыл сайын, екі жылда бір рет Әбіш әлемі халықаралық фестивалі болады. Сол фестивальде Әбіштің бір шығармасын сахналау керек. Әбіштің шығармаларымен танысқан кезімде осы «Жүнді барақ» әңгімесі бір қызықтау болып көрінді маған. Қалғандары кәдімгідей соғыс кезінде болып жатырған оқиға, елдің жалғыз қалуы, сондай болса, мына «Жүнді барақ» деген тақырыптың өзі маған ерекше бір ой салды. Неге «Жүнді барақ»? Неге «Жүнді барақ» деп аталады? Мәңгі шуақ нұрығын, сарқылмайтын жылылық, ол тіршіліктің иесі. Әйел атты ұлылық. Тек қана бала шағамды бақсам болды, ешкімне күдіктенбей, тек қана бей-жай өзінің күнделікті өмірін сүріп жүрген кезінде, бұны аяқ астынан қазіргі тілмей айтсақ, маньяк, сол заманда да болған күтпеген адамның солай тосыннан саған соққы беруі кезгелген қыз әйел затына ауыр болады. Сол оқиғаның желісіндегі адамдарды сақтыққа және бір күдік алдың ба, одан алшақ жүруге үндейтін спектакль бол. Балалар шығармашылығына Тасбол ертегісін атақтап Нұрмұхан Жантөрен сомдаған Тасбол киносындағы соның желісі бойынша ертегі қойдып Тасбол ертегісін. Жыл сайын біз жаңа жылдық мерекеде Аяз Ата мен Ақшақарды күтеміз. А неге біз қазақтың ұлттық 22-ші Наурыз мерекесіне орай неге балаларға ертеңгілік өткізбеске деп ұсыныс тастап, осы 3 жыл қатарынан кел балалар ойнайық ертеңгілігі біздің театрда жол тартты. Amarsın mı?
өмірде жүрген кезде біз жай жүрмейміз. Әр жерден бірдеңені түйіп алып, іліп алып, түртіп қойып басымызға. Ол өйткені алдағы өзіміздің спектакльді қолдануға керек болады. Сөйтіп, өмірдегі елден жинаған неше түрлі образдарды, көрген қызықтарымызды сөйтіп елге өзіне қайтарып береміз. Міне, өздеріңіз осындайсыздар деп. Асқатай ауыл болсақ та майданға үлкен көмек жасау керек. Ол майданға 50 жылы пима, 50 жылы тон, жылы сұлық, биялай, және үкіметке үш қана жүн. Ол 20 жылдың ішінде мен 80-ге жуық рөлдерді сомдаған екем. Оның ішінде балалардың қойылымдары бар, орысша спектакльдер бар. Қазір соның дәл уақытта жүріп атқан рөлдердің ішіндегісі бір 30-ы репертуарда жүріп атқан спектакль. Маған бәрі ұнайды рөлдерімді. Маған берілген рөл, режиссердің сеніп тапсырған рөлі мен үшін ол мен рөлім. Өйткені ол маған сеніп тапсырып жатыр, осы алып шығады деген. Дүниедегі ең бақты деген шеберлер де өз қоластына жиып баққан. Ондайда бейлі кеңісінің мақтауларын естігеннен көрі іші тар, қызғаншақ адамдардың шамандағандарын жинаған дұрыс. Өйткені дүниедегі ең қырағы көз қызғаншаққа біткен. Бұл өлкеге келгеніме өкінбеймін, бұл өлкеден көргенім, түйгенім, бұл өлкеден алғаным көп, мол өмірлік тәжірибе. Осы театрдың қазір ақсақалы болып қалдық. Ақсақал деп айтуға тіпті ыңғайсыз, бірақ алдыңда ішкім жоқ сенің, алдыңда тұрсын шептің, тек артқа ғана қарайсың, артыңда өрімдей жастар. Өзімнің әріптестерім бар, олармен кәдімгідей сеніп ойнаймын. Ал кейінгі буындарға өнеге көрсете отырып ойнайсың да, оларды дүзеп отырып ойнайсың. Олар соған көнеді, олар соны қабылдайды, соғаны риза боласың кейде. Кейде қабылдамайтын, сынды қабылдамайтын адамдар болып, жоқ, олар қабылдайды, қайта қалай болатыр деп менен сұрайды. Басқалар секілді Маңғыстау театрында да жұп болып, шаңырақ көтерген өнер адамдары жетерлік. Солардың қатарында Рамазан мен оның жары Анар театр ашылғалы бері келе жатқан, оның іргетасын қалаған өнерлі әулеттің отағасы мен отанасы. Жас театрдың алғашқы қарлығаштары ретінде аға буын саналатын олар кейінгі жастарға өнерде де, өмірде де үлгі өнеге боларлық абыройлы жандар ретінде танылған. Дәстүрлі әнді оқып жүргенде Айгүл Қосанова маған Маңғыстауды мағлұмат беретін, сол кезде Бекет атаны айтатын, сонда мен армандайтынмын. Шіркін ай, сол жерді бір көрсе ғой деп. Содан кейін енді мен солтүстіктің қызы болғаннан кейін, мынау батыс мектебінде оқығаннан кейін домбыра тартуда, техникаларда қиналам. Сол кезде неге мен Маңғыстауда туылмадым? Неге мен Қызылордада туылмадым дейтін едім. Сол балалық арман шындыққа айналды. Қызылордаға тұрмысқа шықтым, Маңғыстауға. Мен осы театрдың қабырғасын қалауға келіп қалдым. Енді түбегейлі қалып қойдық. А, сіз ода ол адамның өлгенін танымайды екенсіз ғой, иә? Тіпті оның ішіне қалай бала қалып бергеніңізді де білмейтін шығарсыз бәлкім, а? Құдайдың құдіреті, мына қатынды жын баққан шығар, е? Жын баққан шығар. Қайдағы тоқал, қайдағы бала? Айтшы, өтірік деп. Құран ұстап, нан ұстап, айтшы, өтірік. Өтірік! Жала! Фарида, қазір мына менің жеткен жетістіктерімді көре алмайтындар қаншама? Сосын қазір адамдар неше түрлі пәлелерді айтады, неше түрлі пәлелерді жазады. Сосын адамға авантюра жасайды. Әр актер өзінің берілген тапсырмасы бойынша рөлдерін шығарады. Ол әртүрлі жанрда болады, авторлар болады, классик авторлар болады. Рөлге дайындалған кезде рөлді сен бойыңнан өткізесің, ол өмірді сүруің керексің. Ол рөлді сіңіргеннен кейін оның қызығы мен шыжығы өте көп. Образдар сенің бойыңда қалыпта қойып жатады. Профессионалды тұрғыдағы актриса болғандықтан кейін сен әр нәрсенің өзінің балансын білуің керексің.
рөлге дайындық, образын ашу, ізденіс. Міне 20 жылдық уақыт ішінде осымен уақытымыз өтіп жатыр. Театр жұмысы тек сахнадағы актерлердің қызметімен ғана шектелмейді. Ұжым аясында киім, аяқ киім, ағаш цехтары, гримдеу, реквизит, костюмдер бөлімдері, қойылым және көркемдеу бутафор цехы, жарық беру және дыбыс цехы деген сан саналы бөлімдер жұмыс істейді. Қойылым мазмұнының өз деңгейінде ашылуына көптеген мамандар бірлесе жүріп үлес қосады. Театр ғимаратының осындай ауқымды жұмысқа тарлық етіп, кейіретте мүмкіндікті шектеп қоятынына қарамастан, ұжым өзара ұйымшыл, алдына қойған мақсатқа жету жолында жұдырықтай жұмыла түседі. Олардың арасында талай өнер бәйгелерінде жүзден жүйрік атанып жүрген түрлі сала мамандары да бар. Үздік сахна суретшісі, үздік суретші атақтарының егер атанған ұжымның қылғалам шебері де солардың қатарында. Спектакль шарадын кезде, мысалы, 1900-ші жылдарғы заттар керек болады. Ол бізде жоқ, оны соған ұқсаттырып, сәйкестендіріп жасаймыз. Біздің театрда сурет цехы бар, цехтар бізде, киім цехы бар, реквизит цехы бар, тігін цехы бар. Сол ұжым болып, бәріміз бір спектакльге жұмылып, жұмыс жасаймыз. Бізер бар, сурет цехтің балдары болып, алып келді. Бір құшақ, енді қарауын рұқсат сұрап, тағы бір құшақ алып көрсек, сонымен қамсыңыз жеде бейді. Ананда? Иә. Малға шөп керек рұқсат. Біздің театрда читкаға міндетті түрде режиссер, сосын әртістер, сосын костюм суретшісі, сахна суретшісі қатысады. Сол жерде әркім өзінің ойын айтады, ойын бөліседі. Сол жерден жаймен басталады. Эскиз көрсетіледі, сол жерде рабочий эскиз, содан кейін компьютерге саламыз, қазір 3D эскиздерді көрсетеміз, 10 метрі шығады, сахнаға шығаратын декорацияларының өлшемдері шығады, келісіледі көркемдік кеңеспен. Партнерлар көп, қазір таңда шүкір, жастары көп, театрда жас буын өте көп келіп жатыр. Оның ішінде Маңғыстау облысынан жергілікті актерлар көбейіп жатыр. Соған да шын мәнінде қуанамыз. Сахна киелдейін, біріншіден сахнаға адал болу керек. Адалдықты талап етеді сахна. Тазалықты талап етеді. Егер де сен дұрыс дайындық жасамай, олқы-солқы, настрой жасамай, қалай болса солай келіп шығып кете салсаң, ондай кезде сахна сені құлатуы мүмкін. Немесе сөзіңді ұмытып қаласың, мизансценаны ұмытасың, немесе құлайсың ана жерден. Әйтеуір бір сахнаға үлгермей қалуы мүмкінсің сен. Құрылғалы бері театр ұжымы шынайы шығармашылық ізденістің жарқын үлгісін көрсетті. Қалыптасу кезеңінде көрермен көңіліне шығуды басты орынға қоя отырып, олардың жүрегіне жол таба білді. Бүгінгі театр басшылығы мен бүкіл шығармашылық ұжым әрбір сөз бен әрекетке, сахнаның тақырыпқа сай безендірілуі мен кейіпкерлердің костюмдерін таңдауға биік талғаммен қарайды. Түрлі деңгейдегі театр байқауларында бірнеше мәрте топ жарып, жүлде еншілеген. Республикадағы үздік үш театрдың бірі саналған театр жетістігі ұсын мен ұсынысты қабылдай білу, өзіне жоғары талап қою және жұрт алдындағы жауапкершілік пен сахнаға деген құрметті сезінудің нәтижесі. Бұйырса, август айында Үрімші қаласында Маңғыстау күндері өтеді, соған барамыз деген ойда тұрмыз. Және де күзде Түркияның Измир қаласымен қазір сөйлесіп жатырмыз. Ол жаққа да барып қаламыз деген ойдамыз. Және де 42 айының аяғына таман өзіміздің Нұрнияз Мұқанұлы бекітіп кеткен Әбіш әлемі халықаралық фестиваліміз бар. Үшінші халықаралық фестиваліміз соны өткіземіз деген ойды. Жоспар қазір соған үлкен дайындық жүріп жатыр. Сахнаның киелі екендігін ұстаз ретінде де, әртіс ретінде де дәл қазір ұғына түскендеймін. Өйткені сахнаға сен адал болмасаң, сахна сені лақтырып тастайды.